Ұшып келеді, бізге сәлем береді. Қалайсыңдар, балалар? Балалар, көңіл күйлерің қандай? Балалар, бүгінгі біздің іс-әрекетіміз құстар біздің досымыз. Яғни бүгін құстар туралы танып. Құстар ағашқа, балалар, ұя салады екен. Ұя салады екен. Қараңызшы, мына ұяны қараңдаршы. Ұя салады екен. Өздерінің тұмсықтарымен шөпті жинап, балалар, ұя салады екен. Ұяға, балалар, жұмыртқа басады екен. Жұмыртқадан не шығады, балалар? Балапан шығады екен. Балапанды кешке дейін тамақтандырып, өсіріп, балалар, қанаттандырып ұшырады екен, балалар. Бәріміз бірге айтайықшы: торғай, торғай. Мынау біздің қазақта осы құсқа байланысты оюымыз да бар екен. Құс қанат ою. Кем салыңдар, аузына салыңдар. Өте шыққан сезімде. Ал мынау қан құс екен. Мынау сұлу торғай екен біреуі. Алла, все, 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 все. Ақылды, саналы азамат болып, үлкен, үлкен азамат болып ер жетіңдер, балалар. Сіздерге үлкен рахмет. Жақсы қатыстыңдар, балалар, сабаққа. Жарайсыңдар. Ала ғой. Сабаққа қатысты.